Телефонları söndürdükten беззвучно, пожалуйста, все поставьте телефоны. Бастайбыз да? Бастаймыз. Сәлеметсіздер ме? Естіліп тұр ма? Сіздерге естіліп тұр ма? Сәлеметсіздер ме, құрметті керекулік достарым, әріптестерім, я маған бәрі естіліп тұр. Мен естілемін бе? Естіліп тұрсыз. Тамаша. Рахмет сізге. Қазір енді біріншіден біз мына сіздермен біздердің отырған қатысушыларды барлықтан таныстырайық деп бір 5 минут уақытыңызды аламын. Мен өзім осы психология бағдарламасының білім беру жетекшісімін. Арна Жартаев аты жөнім. Және де мына жерге қатысып отқан біздің кафедрамыздың бұрынғыда айтқанда оқытушылары бар, ұстаздар бар ортамызда. Сондықтан сонымен бірге мына аудиторияның ішінде біздің магистранттар бар, педагогика және психология бағдарлама бойынша студенттер бар, қатысып отқан. Енді ең біріншіден құрметті Ардақ Ризабековна, біз сізге өзіміздің ұжымымыздың атынан Павлодар педагогикалық университеттің педагогика және психология мамандығының бұрынғыда айтқанда білім беру бағдарламасының әріптестерінен ұжымның атынан сіздерге алдын ала үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Осындай енді оңай емес, қиын заманда алтын уақытыңызды бөліп, біздің өтінішімізді өзіңіз бізге енді өтінішімізді қабылдап, уақытыңызды бөліп, қазір міне бізбен біраз ой бөлісетініңізге соған біз қуаныштымыз. Сіздің алдыңызға бас иеміз әрине. Сондықтан мына отырған біздің студенттерге, магистранттарға сізді таныстыруға рұқсат етіңіздер. Уважаемые наши магистранты, студенты, слушатели, разрешите вам представить. Сегодня у нас будет публичная лекция. Будет ее нам читать профессор, доктор психологических наук. Вот вы видите, перед вами сидит профессор университета Туран, доктор психологических наук Ардақ Ризабековна Ерментаева. Вот. Ну, у нас, конечно, наши коллеги вышли на нее, в частности, это Берег Айтаевич попросил Ардақ Ризабековну прочитать нам публичную лекцию, поделиться ее опытом, трудами в рамках развития психологической науки в Казахстане, именно какие ученые внесли вклад в развитие становления психологической науки в Казахстане. Поэтому будьте добры, если будут вопросы, будете задавать. Енді құрметті біздің студенттер жаңа айтып қояды, сіздердің назарларыңызға мына жерге екі тілде отыр біздің көбінесе қазақшада сөйлейтін балалар. Қазақстанда психология ғылымының дамуына үлес қосқан тұлғалар, жалпы психология ғылымы қалай қалыптасты, қандай оқиғалар, қандай мектептер бар деген сияқты болса Қазақстанда, өйткені психология ол енді былай айтқанда жаңа ғылымдардың бірі. Сол біз өзіміздің Туран университетінен әріптесіміз, психология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстанға еңбегі өте сіңген үлкен ғалымдардың бірі Ардақ Ризабековна Ерментаева біз өзіміз ұсыныс жасап едік. Біздер мен қазір сіздер білесіздер ғой, Ардақ Ерментаева басқа университеттерде сияқты енді ғылым күндері болып жатыр, соған орай біз енді сол басқа университеттерден біздің студенттер сіздерді таныстырып, еңбектерімізді өйткені біз қолданамыз, студенттер сіздерді көрсін деп, білсін деп, сөйтіп өзіңізді шақырып отырмыз. Сондықтан рахмет, уақыттарыңызды көп алмай-ақ қойып, бірақ дегенмен мына жерде енді офлайн қатысып отқан жаңа айттым ғой, сонымен қатар онлайнда қатысып отқан бізде қатысушылар бар. Өйткені біздің Павлодар қаласының облысының педагог психологтары қызмет істейді. Сол кісілерге де біз ссылка жіберген болатынбыз. Сондықтан, уважаемые тоже слушатели, здесь у нас, конечно, еще будут присутствовать онлайн-слушатели, да, мы отправляли ссылку, поэтому, пожалуйста, одна просьба только, чтобы, потому что, ну, как не мешать аудитории, телефоны все поставьте на беззвучный режим, телефон так называемый. Также, кто подключился онлайн, будьте добры подключить свои камеры. Спасибо. Рахмет, Ардақ Ризабековна. Енді Рахмет сіздерге. Шақырғандарыңызға рахмет айтайын мен дағы. Бұндай дәстүр Қазақстанда көптен бері таралып жүр.
талай жерлерге аяғымызбен бармасақ дағы басымызды көрсетіп, даусымызды естіп келе жатырмыз. Цифрлы Қазақстанның арқасында енді өзімнің отаным деуге болады, кереку өңіріне осылай онлайн болсын келгеніме қуаныштымын. Маған бүгін доктор Берік бір Қазақстандағы психология тарихы туралы лекция оқып беріңізші дегеннен кейін, мен кімнен артық оқи аламын? Ешкімнен. Кімнің осы тарих туралы артық жаза аламын? Ешкімнен. Әсіресе кеше ғана дүниеден өткен Құбығұл Бозайұлы Жарықбаев тұрған кезде, Сатыбалды Мұқатайұлы Жақыповтар тұрған кезде, олардың еңбектері қалған кезде өздері кетсе дағы, ешкімнен дағы артылып кете алмаймын. Сабақ беріп жүрген сіздердің пән мұғалімдерінен, оқытушыларынан артық ешқайда кете алмаймын. Бірақ менің өзімнің тек қана академиялық біліміме ғана емес, барлықтарындағы сияқты, ой-танымыма ғана емес, сонымен қатар лимбикалық жүйе, эмоцияма қатты әсер ететін керемет бір тұлғалардың еңбегі бар. Аталмай кеткен бұл жалғаннан көпшілік қазір ұмытып кеткен, бірақ психологияның дәл осындай қазіргі кезеңінде тәй басып, алға өрлеп келе жатуына көмектескен еңбектер бар. Мен солар туралы сөйлескім келеді бүгін сіздермен. Және дағы психологияның даму тарихын дәстүрлі түрде кезең-кезеңге бөліп қарастырудан аулақпын. Себебі қайталап айтамын, Құбығұл Бозайұлынан кейін бірде-бір адамның оған дәті бара қоймыз. Одан артық кім бөле алған, одан артық кім саралай алған, ешкім емес. Сондықтан мен Қазақстанның қазақ елі болғалы, психологиямен айналысқалы, осы ғылым ретінде тұрып кетуіне мүмкіндік берген кереметтей бір дарынды, талантты, дана тұлғалар туралы сіздермен бөліскім келеді. Тақырыбым Қазақстанда психология ғылымының дамуына үлес қосқан тұлғалар. Егерде сұрақтарыңыз болса, чатқа жазып отырарсыздар. Онеге менің уақытым қанша екен, Маған қанша уақыт беріп отырсыздар? Ата Елизаветна, 1 сағаттың төңірегінде атырмай ақ қойайық. Жақсы, онда жылдамдатып оқуға тырысамын. Психология керек. Тіпті экономика бойынша әлеуметтік ғылымдарға жатса дағы күшті даму жолына түскен қай мемлекеттерде болмасын, экономиканың өзі психологиясыз бір қадам жылжи алмайтындығы. Ең алғаш 2002 жылы психология бойынша бірінші Нобель сыйлығын алған Даниэл Канеманның өзі экономикалық, психологиялық мінез құлықты таныммен байланыстырып мақала жасады. Бір ғана мақаласы үшін перспектива теориясы деп аталынатын Нобель сыйлығы беріледі. Бұл теорияның мәні неде? Біз қандай қадам жасамайық? Біз қандай мінез құлық көрсетпейік? Бірнеше алдымызда варианттардан өзіміз таңдап аламыз, соны жасаймыз. Егер мен пирамидаға ақша қоссам, көптеген инвестицияның ішіне мен сол қауіпті жағдайды таңдап алып, өзім оны, ешкім емес, оны мен өзім экономикалық сондай мінез құлық көрсеттім. Және мен түйсігіммен бұл теория бойынша мен оны сездім. Не жеңемін, не жеңілемін. Мен жеңілсем де ол маған құнды болады. Мен мүсәпір бейшара құрбанның рөлін ойнау үшін кейбіреуге бұл керек болады екен. Көрдіңіздер ме? Қандай қуатты теория. Міне, сондықтан дағы психология керек.
ашып айту үшін, шашып тастау үшін теориялар. Жастардың теориясымен айтқанда психология керек. Психологиялық дайындығы бар адамды мен өзім зерттеулерімде 3 деңгейге бөліп қарастырамын. Психологиялық сауат, психологиялық құзырет, психологиялық мәдениеті бар адамдар. Бір адамның бойында мәдениетке дейін көтеріледі. Біреулер құзыретке дейін, біреулер тек сауат деңгейінде қалады. Мысал үшін, психологиялық сауатты алып қарастырсақ, оқимын, ойлау дегеннің не екендігін, кез келген проблеманы шешу деп білемін. Оқи беремін, жаттай беремін, бәрін білемін, білімді көбейтемін, академиялық деңгейім жоғары, бірақ проблеманы шешкен кезде мен оны қолдана алмаймын. Психологиядан 5 аламын, бірақ оны өмірді қолдана алмаймын. Мен сауатпын. Мен хат тани аламын, бірақ хат танығаннан кейін комментарийлерге адамдармен қарым қатынасты, мен мәдениетті жазуды әлі білмеймін деген сөз. Психологиялық құзырет деген, құзырет компетентность, бұл өзі компетенция деген шетелден келген дүние. Бізге қазіргі кезде айтады ғой, адам компетентті болу керек. Неге? Онда білім болу керек, онда дағды болу керек, онда қабілет болу керек. Не үшін? Басқаларды аузына қаратып, кез келген ситуациядан шығып кету үшін. Кәсібіне байланысты, өмірдегі әлеуметтік рөліне байланысты. Оның қолынан келмейтін нәрсесі үшін. Ақыр аяғы не болады? Бұндай адам кәсіби тоқырауға, тұлғалық, кейде клиникалық депрессияға дейін ұшырауына бір-ақ қадам қалады. Сондықтан кез келген психолог, кез келген психологиялық білім алушы адам түсіну керек. Бізге ең негізгісі мәдениет керек. Мәдениет деген не? Мен қандай керемет болсам дағы, мен сізбен ғана біз ретінде мықтымыз. Жаяудың шаңы шықпайды, жалғыздың үні шықпайды, бір сөзбен айтқанда. Сондықтан дағы психологиялық мәдениет дегеніміз. Бірақ сөзбен айтқым келеді, оралы. Атақты корифей Месишевтің сөзімен айтқанда, бұл ерекше қатынастар әлемі. Бұл қатынастағы сыйластық қажет. Бұл қатынастағы бір-бірімізді адам баласы ретінде қадір тұталуымыз керек. Психологиялық мәдениет осыған жеткізеді. Сол үшін психологиялық мәдениет керек. Ол үшін адам субъект деңгейіне көтеріледі. Ол ерекше белсенді болу керек. Ол ерекше жауапты болу керек. Ол өте ұқыпты болу керек қарым-қатынастармен, іс-әрекетінде. Психологияның дамуына үлес қосқан осы идеяларды негізге алған ғалымдар өте көп. Бізге қолжетімді әдебиеттерді қарайтын болса, бұл Сергей Леонидович Рубинштейннен басталынады, арғайы жүреді. Еліміз, жеріміз, өзіміздің отандық ғалымдарымыз десек дағы, орындары төбе-төбе болатын бұл ғалымдардың психологиядағы еңбектерін әсте ұмытпаймыз. Себебі Герман Эбингауз айтпақшы, Қазақстандағы психологияның жасы үлкен болғанмен, тарихы тым қысқа. Жасы үлкен дегенім неде? Егер Құбыл Бозайұлының еңбегін оқитын болса, қайда біздің ұлы ғұламалардың қай еңбегі болмасын? Әл-Фарабидің негізінде алсақ дағы, одан алдыңғы буындардың еңбектерін алсақ дағы, тіпті адамға дәрі-дәрмек ем жасаудың өзінде, бақсы-балгерлердің өзінде дағы, басқа адаммен қарым-қатынас жасау арқылы бұл тіршілікте бақытты өмір сүруге бағдар жасалынады. Сондықтан дағы
тарихы үлкен болған, жас үлкен болған, мен тарихы қысқа деп, мен қай кезеңнен бастап аламын? Әрине, Жүсіпбек Аймауытовтан бастаймын, міндетті түрде. Өзім басқаларды білмеймін. Себебі ең алғаш қазақ даласында психология деген кітап 1926 жылы Жүсіпбек Аймауытовтай арыстың қолынан шыққан дүние еді. Ту Қазанға барып тұрып баспадан шығартқан еді. Одан кейін сол жылы бұл кісі жастарды тәрбиелеу үшін, дамыту үшін, қабілеттерін арттыру үшін теңдесі жоқ тағы бір еңбек шықты. Жан жүйесі және өнертану. Қазір кездегі біздің зейін деп жүргеніміз, жады деп жүргеніміз, қабылдау деп жүргеніміз, түйсік деп жүргеніміздің барлығы дағы осы Жүсіпбек Аймауытовтың осы бір еңбегіндегі аудармалардан келген мұрағаттар. Келесі педагогикалық әлемнің кереметі бұл Мағжан Жұмабаевтікі. Бұл кісінің ең алғаш рет 1922 жылы, 1923 жылдары педагогика, одан кейін 1925 жылы бастауыш мектепте ана тілін оқыту туралы жазғандарының барлығында дағы бір нәрсеге назар аударады. Мен маған сұрақ бар ма? Бір дауыстар шығып тұр. Уважаемые участники, отключите микрофоны, пожалуйста, просьба. Маған сұрақ емес пе? Онда жалғастыра берейін. Бұнда бұл еңбектерінде кез келген педагогиканы оқып жүрген қазіргі жастарымыз айта алады. Дәл Константин Дмитриевич Ушинский тәрізді бұл кісіге неге назар аудару керек деді. Білім беру керек, баланы тәрбиелеу керек, баланы оқыту керек, қолынан ұстап жүріп, таяқ ұстатқандай етіп, бұл өмірге кіргізу керек дейді. Ана тілі арқылы, білім арқылы, жасына байланысты ықпал ету арқылы. Міне психология қайда жатыр. Сондықтан дағы тұлғалардың алдыңғы буынына мен осы екі алаш азаматын қойып отырмын. Сондықтан дағы ең алғаш рет ғылым ретіндегі ең бірінші оқу бағдарламаларының шығуы, ғылыми зерттеулердің жүргізуі, әртүрлі оқу әдістерін жасалуы бұл 1946 жылдан басталды деп нақты түрде енді айта аламыз. Мұнда Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде қазіргі тұңғыш психология кафедрасы ашылған болады. Ең алғаш рет ашылды. Міне содан бастап ғылымның дамуына күшті ықпал жүргізілді. Әсіресе психологияның ішінде педагогикалық психологияның бағыты алға кетті. Оларда қазір кейбір есімдері ұмытыла бастаған небір тау тұлғалар еңбек етті. Мысалы үшін біз енді бұл кісіге тоқтап Алдамұратовтың біздегі лингвистикамен байланыстырып, қалай еске сақтау керек сөздерді анықтамаларды. Одан кейін балалардың ерекшеліктерін қалай есепке алып отыру керек. Осы туралы еңбектер көптеп табылды сонда. Көпшілігі өкінішке орай жоғалып кеткен екен. Кейбір еңбектерді балалары алып қалып қазір дамытып жүр. Осы кездерде бір кереметтей тұлғаны айтпай кетуге болады. Төлеген Тәжібаев. Ол кісінің қазір қарап отырған, жазып отырған адамдары болатын болса, мен онда кейбір өмір жолдарынан жазып кеттім. Уақытым тығыз болғандығынан әрқайсысына жеке тоқталғым келмей отыр. Бірақ ең алғаш рет осы педагогика және психология кафедрасының меңгерушісі болған
осы кісі еді. Бірақ бұл ол кезде педагогика кафедрасы болып тұрды Абай атында. Сол кезде осы бастап бергендердің бірі еді. Бұдан кейін кафедраның меңгерушісі ретінде Мұқан Мәжитұлы Мұқан келген болатын. Мен қазір сіздерге ол туралы бөлек айтамын. Бұл кісі өте көп ағартушылық қызметтер атқарды, өте көп басшылық қызметтер атқарды. Қарап отырсаңыздар, қандай жерлерде қандай жұмыс атқармасын, барлығы дағы сол. Бір білім берумен, бір ұйымдастырушылықпен тікелей байланысты еді. Неге мен психология қостым бұл кісіні? Себебі Константин Дмитриевич Ушинскийдің еңбектерін қарасақ, педагогикалық психологияның фундаментіне жататын еңбектер олардың. Бұл кісі сол Ушинскийдің еңбегі бойынша диссертация жазған ғалым. Онан кейін қазіргі Әл-Фараби атындағы университетте психология кафедрасының дамуына үлес қосқан ғалым. Тағы бір нәрсеге назар аударайық. Мұндағы Тәжібаевтың еңбектерінде тек қана Ушинскийдің емес, Выгодскийдің еңбектері талданады. Ең алғаш рет. Онан кейін тағы бір қызығы бұл кісінің. Сол кезде баланың билингвист болуы, полилингвист болуы тексеріліп зерттелді. Бұл кісі тек қана теориялық тұжырымдамалар жасаған жоқ, зерттеу жұмысын жасаған. Сондықтан дағы өте үлкен рөл атқарған ғалымдардың бірі. Мәжит Мұқанұлы Мұқанов өмірі соншама қысқа болған мендағы. Бұл Қазақстандағы психология үшін ең бір мақтанышымызға айналған тұлға. Мәжит Мұқанұлы Мұқанов, одан кейін бұл марқұмның ұлы Мұқан Мәжитұлы. Бұлардың барлығы дағы Қазақстанда алғаш рет педагогикалық психологиямен қоса жалпы психологияның дамуына үлес қосқан ғалымдар. Ең бірінші когнитивті психологияның танымдық ой-өрістің дамуына назар аударған ғалымдар. Ең бірінші қазақтан шыққан психология ғылымдарының докторы. Бұл кісідағы өмір тарихын аздап жазып кеттім. Мына жерде диссертациясының тақырыбына қараңыздаршы. Тарихи этникалық аспектідегі дәстүрлі сананы зерттеу. Экспериментатор. Жай ғана бір догмалық ойдың иесі емес бұл кісі. Сонымен қатар 41 құмалақтағы қазақтың салатын 41 құмалағы бар ғой. Құмалақ ашатын дәстүрі бар ғой. Соның қазақ этникалық санасы мен қазақтың интеллекттік ерекшеліктеріне байланысын көрсетеді. Соншама бір позитивті психологияның астары көрінеді. Интеллектісі қалай 41 құмалақты білетіндер болса қазіргі жастардың ішінде. Не 5 түсіп, не 9 түсіп. 9 құмалақ түсті айтамыз. Толымды құмалақ сал деп құмалақ ашатындар айтады. Позитивті психология. Толымды ғой мына құмалағың. Жақсы болады ғой бәрі. 5 құмалақ түседі, бесіктегі бала қуанады дейді. Осындай ықтималдық теориясының ерекшелігін қазақ психологиясындағы, қазақ интеллектісіндегі ашып берген бірінші ғалым Мәжит Мұқанұлы Мұқанов болатын. Этнопсихологиядағы қазір сананы одан кейін қолына алып, зерттей алған әлі күнге дейін адам жоқ десем қателеспеймін. Бұл ең күрделі сала психологияда.
Сондықтан дағы қалай таңданбасқа, қалай ерекше тұлға демеске болады. Келесі. Ең алғаш кәдімгі қалың болып, өзім оқыған кітаптың бірі, бұл 1966 жылы жарияланған «Психология» деген қазақ тіліндегі оқулық еді. Абдолла Құсайынұлы Темірбеков пен Сәлім Балаубаевтар шығарған бұл ең алғашқы оқулықтың мазмұны не? Сергей Леонидович Рубинштейннің керемет тамаша общий психология деген үлкен атылыстық еңбегі бар. Дәл сол сияқты еңбек бұлдағы. Өкінішке орай қазір қайтадан басылмады. Бірақ дағы бұл еңбекте жалпы психология кіріспенің, жалпы психологияның барлық тармақтары, барлық тараулары толығымен кіргізілген. Эксперименттерге, соншама классикалық эксперименттерге тамаша анализ жасалынған Қазақстандағы біріншідегі бірегей еңбек болып саналынады. Және ең алғаш рет Қазақстанда психологтердің қоғамын құрған адам, соған төраға болған тұлға осы бір жарқын бейнелі азамат екен кезіндегі. Келесі. Мен бұл кісі туралы айтсам, ішінде бір ауыр өкініш пайда болды. Бұл кісінің тағдырлы психолог. Бұл кісі өте ауыр өмір сүрді. Бірақ дағы еңбек жазды, еңбек етті. Ең алғаш Қазақстандағы бұл кісі. Ең бірінші қазақ ғалым психологиядағы. Біз соны әлі білмейміз. Сәлкен Балаубаев 1932 жылы Ташкентте психология ғылымдарының кандидаты, доцент атағын алған адам. Бұл адамның еңбектері кітап жазуда болмасын, оқу-әдістемелік құрал жасауда болмасын, өзінің қатарларынан әлдеқайда озық болды. Бұл кісі дара ойлайтын тұлға болды. Даралығымен ерекшеленді. Олай болатын болса, тағдырлы деп отырғаным сол. Қоғам ондайды ұнатпайды. Сондықтан бұл кісі туралы кейбір арамызға пасық ойлайтын әріптестері ілгіздеп Сәкен Сейфуллинмен дос болған. Сәкен Сейфуллиннің «Тар жол тайғақ кешу» деген еңбегін оқысаңыз, жас балауса жігіт деп, әдемі деп сипаттайтын кісі осы біздің психологымыз. Сол кісінің шәкірті болған. 18 жылға сотталды сол үшін. 18 жыл бұл кісі Сібірде лагерьде отырып келді. 18 жылдан кейін келгенде мүлде жұмыссыз, отбасысыз, баспанасыз 3 жыл тіршілік кешті. Сонда да мойымады. 3 жыл бойы психология туралы еңбектерін жинақтап жаза берді. Кейіннен Қарағандыға келді. Сонда қайтадан бәрін, орысша айтқанда, с нуля деп бастап, өмірін ары қарай жалғастырған ерекше тұлға. Психология. Болған емес. Бұл кісінің ерекшелігі неде? 1935 жылы бұл кісі Мюнхгаузеннің әңгімелері деген Распеннің еңбегін қазақ тіліне. Ол кезде бұл әлі орыс тіліне аударылмаған. Қазақ тіліне аударылған. Бұл кісі полиглот болған. 4 тілде еркін сөйлей алған адам. Шет тілдерінде. Соның бірі неміс тілі болған. Қазіргі грузиндық психология мектебі кереметтей
Узнадзені, Дмитрий Константинович Узнадзені аспанға көтереді ғой. Бұл кісі Лейбницте атақты Вильгельм Вундттан тәрбие алған, керемет болған, немісше таза сөйлеген, бекзат болған. Дәл сондай біздің марқұм Сәлкен Балаубаев сондай болған еді. Жаңағы отырысына қарасаңыздар, 18 жыл түрмеде отырған кісінің кейпіне, жоқшылықты көрген кісіге, сатқындықты көрген кісіге ұқсай ма? Жоқ. Міне қандай мықтылық болған. Осы жерде маған психология тарихы дегенде кеңес кезіндегі мықты психолог, ресейлік кеңестік Ярошевскийдің психология тарихы деген кітабының бірінші беті көз алдыма келеді. Бірінші бетінде психология тарихы деген болмайды дейді. Тұлғалар тарихы деп айту керек. Себебі психологияның тарихы емес, тұлғалардың еңбегінің тарихы ол. Сөйтсек, қазақтың психологиясының тарихы емес, бұл тұлғалардың тарихы екен. Келесі. Осы бір есімді айтқан кезде мен өкінішіммен қоса мақтанышым басым. Мен тікелей осы кісінің шәкіртімін. Раиса Башыбайқызы Қарамұратова дейді. Қысқа ғана ғұмыр кешті. Бірақ бұл кісі ерекше жұлдыздай болған, жарқыраған, жылдам ағып түскенімен қоймай, талай дүниеден үлгі болған, менің тағылым алған бір тұлғам еді. Мәжит Мұқанұлы Мұқановтың бұл кісі тікелей шәкірті болды. Бірақ ол кісі қайтыс болып кеткеннен кейін барып, орнына басқа біреуді қойып, ары қарай қорға дегенде қайтпайтын қазақтың қызы 1984 жылы Узнадзенің психологиялық ғылыми мектебінде психологическое исследование роли оценочной эмпатии в педагогическом процессе атты диссертация қорғап. Қазақ қыздарының тұңғыш Узнадзе мектебінде қорғаған ғалымы еді. Узнадзе мектебінде қорғау оңай емес. Онда барып қорғаған ТМД елдерінде адамдардың бір саусақтың өзін жартысы да болатын емес. Саусақтарының бір қолдың. Соның ерекшесі осы менің ұстазым, менің дипломдық жұмысымның жетекшісі Раиса Башыбайқызы Қарамұратова болды. Өмірінің кәсіби өмірінің басынан ең соңына дейін бұл кісі Шығыс Қазақстан мемлекеттік университеті, қазіргі Аманжолов атындағы психология факультеті болған ол кезде, соның деканы, соңынан психология кафедрасының меңгерушісі болған еді. Жарықтық. Бұл кісі сонымен қатар қазақ қыздарынан тұңғыш Шығыс Қазақстандағы телевидениедегі диктор болған адам. Менің ерекше мақтанышым бұл кісінің. Одевайтесь, ребят. Бұл кісі педагогикалық эмпатия термин және бағалаудағы эмпатия термин ғылымға бағалаудағы эмпатия кіргізіп, сол бойынша автор болып сақталған. Ең алғаш университетке мұғалім болып келгенімде бірінші лекцияны ұстазыма барып көрсеттім. Ол кезде компьютер жоқ, қолмен жазамыз. 50 беттік түгел конспектімді оқып шығып, осы жерде психиканың рефлекстік жолдарын, афференттік жолдар мен эфференттік жолдарды былай түсіндіресің деген мынау менің ұстазымның схемасы. Сіздерге слайд көрініп тұр ма? Слайд көріне ме екен сіздерге? Иә, Ардақ. Әйтпесе мен өзім сөйлесіп отырмын ба дегенім ғой. Міне, мен әлі күнге дейін, содан бері 43 жылға аяқ басты. Әлі күнге дейін
жалпы психологиядағы психиканың рефлекстік доғасын түсіндіргенде, рефлекстік табиғатын түсіндіргенде, осы Раиса Башыбайқызының осы схемасымен дәл осы мысалымен түсіндіремін. Қазір оған кетіргім келмейді, айтарым көп ақ. Келесі. Айтып кеттім мен сіздерге, барлықтарыңыз білетін ерекше азамат Қазақстанның. Педагогика ғылымдарының докторы және психология ғылымдарының докторы профессор Құбыл Бозайұлы Жарықбаевтың еңбегі дағы, өмірі дағы үлгі. Психологиялық, біреулер айтады ғой, техникалық, психологиялық ұғымдарды қазақшалау мүмкін емес деп. Осыны жоққа шығарған ғалым. Жарайды, бұны бір деп қояйық. Екінші, бастарында айтып кеттім. Қазақ болғалы, қазақтың сар даласындағы психологиялық ойдың дамуын жүйелеп берген. Яғни, әрбір ұлы тұлғаның психологиялық еңбектеріне талдау жасаған осы үлкен кісі еді. Қазіргі кездегі терминдердің дұрыс айтылуына, дұрыс қолданылуына, бұл адамның қосқан үлесінің енді ұшан теңіз деп айта аламыз. Біз көбіміз қазіргі кезде личность дегенді жеке тұлға деп аударамыз. Таусылып айтқан бір сөзі бар еді осы кісінің. Жеке тұлға деген не сөз ол? Сонда личность дегенді сөйтіп екіге бөліп тастап отыр ма мына қазақ деп? Ол келмейді оған деп. Ол бертінгі ойым. Психолог өмір бақи өседі ғой, өмір бақи өзгереді. Ол тұлға дейтін. Ол жай ғана тұлға болды. Немесе сол кезде ол бұл кісінің қатарласы, серіктесі, досы Алдамұратов Ақсақал айтушы еді. Кісі деп айтсақ та артық болмайды. Себебі бір жақта осы Павлодар жақ, Шығыс, Семей өңірлер айтады ғой. Кісі келгенде орнынан тұрмайды екен деп мысалы үшін. Яғни бұны бір ерекше құрмет иесі ретінде түсіндіреді кісі деген сөз. Жалпы егерде бұл кісінің барлық еңбектерін сипаттайтын болса, Қазақстандағы психологиялық ой пікірлердің дамуы деп мақтанамыз, бірақ олған ғана емес, педагогикалық ой пікірлердің даму тарихы осы кісіден бастау алады. Этнопсихология мәселелерін осы кісі зерттеп келе жатыр, және алаш қайраткерлерінің психология және педагогикалық мұраларына ерекше назар аударған ғалым. Сол осы кісімен әңгіме барысында ең алғаш рет мен назарды барлығының ішінен Сәлкен Балаубаев бабамыздың еңбектеріне назар аударуға бағдар алдым. Сол кісінің бір өкінішпен айтқан сөзі маған үнемі сол кісі туралы бір нәрселерді іздеп танып жүруге мүмкіндік берді. Біз бақыттымыз осы кісілердің көзін көріп, осы кісілермен әңгімелесіп, ары қарай жұмысымызды жандандыруға мүмкіндік алған едік деп мақтанып қояйын. Тағыдағы менің бір мақтанышым бар. Менің ғана емес, бүкіл психологияға, Қазақстан психологиясын дамытуға үлес қосып, немесе үлес қосам деген адамдардың барлығы үшін. Бұл Жәмила Ыдырысқызы Намысбаева, мәскеулік білім алған. Бұл кісі Выготскийдің лабораториясының зертханасында диссертациялық зерттеулер жүргізген. Бұл кісі ең алғаш рет қазақ қыздарының ішінде психология ғылымдары бойынша докторлық қорғаған. Бұл кісі қазақ қыздары тұрмақ бүкіл азаматтардың ішінде ең алғаш рет диссертация қорғау үшін кеңес ашқан. Ең алғаш рет Абай атындағы ұлттық педагогикалық университетінде психологиялық институт ашқан. Әлі күнге дейін қызметті абыроймен атқарып жүрген. Каспий университетінің қазіргі кезде профессоры болып, ол университетті психологиялық білім беруді деңгейін жоғарылатуға үлес қосып жүрген
мықты қазақ психолог қызы. Бұл кісінің еңбегін немен ерекшеледі? Бұл кісі көбінесе коррекциялық арнайы психологияға назар аударады. Егер де Выготскийдің еңбегін, бұл кісі жалпы психолог болған жоқ қой, енді мамандығы бойынша. Ең алғаш рет Донецк қаласына барып, 7 күндік қана курс оқып, бүкіл психология, педагогика, дефектологияның методологиясын жаңғыртқан адам. Бір ғана ойын, бірнеше термин енгізді Выготский. Соның бірі мынандай еді. Егер баланың құлағын нашар еститін болса, құлағын қайтсем де күшті естіртемін деп уақыт өткізіп алмай, оның көруіне, жан-жағын зейін қоюына, сөйтіп өмір жолында зейінді болуына барша күш жұмсау керек деген Выготский еді. Міне, осы ойды ары қарай жалғастырған Жәмила Ыдырысқызы Намазбаева. Жай ғана айтып жалғастырған жоқ. Бұл кісі айтады, жоқ, бір ғана көру емес, кешенді қарайық біз оған. Көзімен көрсін, қолымен жазсын, мұрнымен ескесін, тағысын тағы. Кәдімгі ойлап қарасаңыз, Монтессоридің негізі. Қалай мақтанбаймыз енді? Келесі, марқұм Сатыбалды Мұқатайұлы Жақыповтың 7 доктор дайындаған, мен кандидат, 58 кандидат дайындаған, 2 PhD пәленбай магистрант дайындаған. Бұл адамның еңбегі ерен болды. Қарағанды қаласында психология кафедрасының жандануына, психологияның дамуына үлес қосқан ғалым. Бұл кісінің біз ғана емес, қазіргі кезде әлемдік психологтар бұл кісіге еңбегіне сілтеме жасайтын ғалым. Бұл кісі қазір Ломоносов, қазір деппін ғой, заманда Ломоносов атындағы университеттің құрметті профессоры болған адам, Мәскеудегі. Бұл кісінің кіргізген концепциясы бұл бірлескен диалогтық танымдық іс-әрекет концепциясы арқылы еді. Бұл адамда диалогтық дегеніміз қарым-қатынастан, танымдық дегеніміз интеллектуалды дамудан. Осы екеуі бір-бірімен егіз бола қоймай тұрып, біз жеке жүріп, жалғыз жүріп, әрқайсымыз автономды түрде еш уақытта не қарым-қатынасымызды дамыта алмаймыз, яғни әлеуметтік интеллектін дамыта алмаймыз, не басқа интеллект түрлерін де дамыта алмаймыз. Сондықтан дағы біз қарым-қатынас кезінде бізде бір қалыптасатын ақпараттар қоры бар, және мағыналық қор бар, ұғымдық қорлар болады. Бір-бірімізден сөз үйренеміз, термин үйренеміз, бір-біріміздің тек қана киген көйлегіміз, тұратын үйіміз, заттарымызға ғана еліктемейміз. Ең негізгісі даму үшін қажетті бірлескен диалогтық танымдық іс-әрекет концепциясын жасау арқылы біз баладан бастап студентке дейін, студенттен бастап ересекке дейін психологиялық ықпал етіп, көмек берудің мүмкіндігіне ие боламыз дейді. Бір нәрсені айтқым келіп отыр, айтып кетейін. Орны бар ма, жоқ па білмеймін. 1990 жылдары, енді жастарға өткен ғасыр ғой, енді өткен ғасырдың соңында біздің қазақстандық бір ғалым докторлық диссертацияны Мәскеуден қорғап келді. Этнопсихология бойынша қорғады. Сонда ол кісінің диссертациясында қазақ студенттері мен орыс тілді студенттерді, орыс ұлтының студенттерін салыстырады. Сонда бір-бірлерінен бір-бірін қалай қабылдайтындығын туралы перцепциясын білуге эксперимент жасайды.
қазақ студенттеріне, қазақ ұлтты студенттер келеді да, орыс ұлтты студенттердің ерекшеліктері қандай деген сұрақ қойған кезде олардың жауабы тіркеледі. Орыс студенттеріне келіп, қазақ студенттеріне қандай деген кезде олар да өздерінің тізімдерін жасайды. Сонда орыс ұлтты студенттер қазақ студенттерін жалқау, үлкен аға апайларына сенгіш, білімге құмар емес, батыл емес деген сияқты сипаттаманы бірінші орынға қойды. Екінші, қазақ студенттерінен қойса, қазақ студенттері, орыс студенттері батыл, өжет, әрқашандағы белсенді, инициативаны көтергіш деп мақтап, мадақтап жазған екен. Қорқынышты нәтижеі, бірақ болған экспериментте, болған. Сол кезде барлығымыздың жүрегіміз ауырды. Қайда барарымызды білмей, Сатыбалды Мұқатайұлы Жақыповқа келдік. Аға, мынаға не дейсіз? Қандай ойыңыз бар? Қалай болды бұл? Деген кезде бұл кісі экспериментті күшті жасайтын адам еді ғой. Дәл сондай экспериментті Алматыдағы оқушыларға жасайды. Бастауыш мектептің оқушыларына. Дәл сондай нәтиже алады. Сол кезде бұл кісі бірақ сөзбен интерпретация жасады. Бәрі үйдегі тәрбиеге байланысты. Яғни Сұлтанмахмұт көкеміздің айтқан дәл осындайда. Жамандық көрсем өзімнен, жақсылық көрсем өзім. Өзім деп отырғаным, өскен ұям, отбасым. Келесі. Қорлан Тоқтамысқызы Шелезов. Менің докторлық диссертациям, ғылыми кеңесшім, жетекшім. Менің алдымдағы бұл кісі жасылшам жағып тұратын, қолдаушым, қорғаушым. Бұл кісі Қазақстаннан өзі бар болғаны, өткен ғасырда 3 адам Мәскеу мемлекеттік университетінің арнайы психология факультетінде психология кафедрасын қызыл дипломмен бітіріп келген адам. Мектепті математика мектебін Алматыдан 6 медальмен бітіріп, университетті қызыл дипломмен бітірген жалғыз психолог еді сол кезде. Мәскеуден қызыл дипломмен бітіріп келген университетте. Запорожецтің шәкірті. Атақты Майванна Лисинаның шәкірті. Өмір бақи бала психологиясын зерттеумен, сол ісіне адалдық танытып келе жатқан ғаламат ғалым. Маған сұрақ бар ма? Жоқ. Біреудің апай дегенге маған сұрақ деймісің. Ең алғаш осы өзін өзі тану бағдарламасы шыққан кезде психологиялық керемет концепциясын жасағандағы осы кісі еді. Мемлекеттік мәдени мұра бойынша дағы бұл кісі ерекше бір проектіні басқарған адам еді. Қандай жерлерге шақырса дағы, қандай бұл кісі айлықпен қызықтырса дағы, 1980 жылдан бастап Қазақ қыздар мемлекеттік қазіргі ұлттық педагогикалық университетінде сол өзінің кафедрасының меңгерушісі болып бастап, соны аяғына дейін жеткізген тұлға. Зейнеткер болса да қазір жұмысын істеп жүр. Зейнеткер болса да қазір еңбектерін жазып, жариялап, бәрімізге жолын көрсетіп келе жатқан адам. Немен айланысты десеңіздер айтайын. Педагогикалық психология. Қазақстанда ең бірінші кәсіби педагогикалық қарым-қатынас ұғымын енгізген ғалым. Профессионально-педагогическое общение. Педагогическое общение бұл кісі кез келген педагогика тән. Яғни меғандағы кәсібімен қарым-қатынас жасап отырғаным монологты түрдегі педагогикалық қарым-қатынас. Бірақ мен кәсіби деңгейде сол жүргізе аламын ба?
Менде эмпатия бола ма? Мен әр жұмысымды қалай жасадым деген рефлексия бола ма? Мен өзімді сіздердің орындарыңызға қойып емтихан кезінде бір түсінушілік танытып, децентрация таныта аламын ба? Мен де кеше студенттік болғанмын деп идентификациялық қасиет көрсете аламын ба? Жоқ әлде менде стереотипизация бас бола ма? Жоқ әлде менде каузальды атрибуция ма? Үкімет бермей жатқаннан кейін мен сондай болып қалдым. Менде күшті компьютер болса, мен қандай керемет эксперимент жасар едім деп отырамын ба? Міне осының барлығын нақтылайтын жұмыстар Қорлан Тоқтамысқызы Шиязданованың еңбегінде. Қазіргі кезде ғалымдар көбеюде, қуанышты жағдай. Бірнеше ғылым докторлары бар. Әрқайсының өзінің мектебі бар. Қайсысын айт десеңіздер дағы бөліп алып айтайын. Мысалы үшін, Оспан Сейдуллаұлы Сангелбаев. Менің әріптесім. Бұл кісінің еңбегі зейін туралы істейді. Қарап отырсаңыздар, қарапайым ғана зейін десе, жоқ, ол кісінің бір тамаша ойы бар. Зейін дегеніміз бұл танымдық процесс қана емес, бұл адамның психикалық күйі. Мен қазір жағдайым келіп тұрса, мен құлақ салып тыңдаймын. Ал басым ауырып отырса тыңдай алмаймын. Сондықтан бұл психикалық күй. Бұл психикалық қасиет. Мен ұялғанымнан шығып кетпей аудиторияда тыңдап отырамын. Қасиет. Адамгершілік қасиет. Зейін. Сонымен қатар тағы бір диссертациясының еңбектерінде бір керемет фраза айтылады. Менің көзіме сол үнемі келе береді. Зейінді адам өмір жолына, өз өмірінің тағдырына жеткен жетістіктеріне дағы жолды нақтылап, бақытты сезіне алады дейді. Вот так. Яғни психологиялық денсаулығы мықты болады дейді. Психологиялық денсаулықты сақтау үшін зейін керек дейді адамға. Көтерілмейтін белбеуді, шоқпарды белге байлама дегені ғой. Тағы кімді айтайын? Мысалы үшін, осы кісіні ерекше айтқым келеді. Мұқан Әтенұлы Перленбетов. Бұл кісі Лурияның лабораториясында тапты. Диссертациялық зерттеулер жүргізген. Бұл кісі мидың қызметі мен адамның психикасының ерекшеліктерін байланыстырып қарастыратын. Физиологиялық ерекшеліктердің қайткенінде де біздің психика үшін орган болатындығын дәлелдеумен келе жатқан. Қазіргі кездегі қазақтың ұлттық психологиялық қоғамының президенті Мұқан Әтенұлы Перленбетов, психология ғылымдарының докторы, профессор. Одан кейінгі толқын бар. Егер мына қазіргі кездегі осы бір егеменді Қазақстан сәтінде бұл ғалымдар біздер үшін, сіздер үшін жасыл шамын жағып берсе, мына ғалымдар сол жағып берген дүниені факел ретіп алға қарай алып келе жатқан керемет ғалымдар. Соның ішінде мен ерекше бір тұлғаға тоқталып кетейін. Уақыттасымен бәрі туралы айтқым келеді, таңғалып айтқым келеді. Мынаның ішінде мен Майра Победина Кабакова. Қазақтың отбасылық ерекшеліктері. Қазақтағы отбасын құру, отбасындағы қарым-қатынастың ерекшеліктерін зерттеп, қалай отбасылық бақытты бала тәрбиесін жоғарғы деңгейге көтеру керектігін зерттеумен айналысып, сол бойынша докторанттар тәрбиелеп жеткізіп келе жатқан ғалым. Тоқтай алмай кеттім, тағы бір кісі туралы айтайыншы. Әлия Камилуллина Байзрахмановна. Бұл кісі сол қыздар педагогикалық университетінің оқытушысы. Бұл Қазақстандағы нөмір бірінші волонтер психолог деп айтуға болады. Бала психологиясына қауіпті, психологиялық жарақатқа, травмаларға байланысты қай жерде дүние бар, сол жерде Әлия Камилуллина қызы жүреді. Мықты
тәжірибеші психолог, ғалым, зерттеуші. Қазіргі жастарды мен айтып біте алмаймын. Уақыт көп, мен сол үшін көп нүкте қойдым. Өте көп жастар бар. Әрқайсы әртүрлі зерттеу жүргізуде алдыңғы толқын, орта толқыннан дағы артып кетіп жатыр. Көкжиектің бәрі соларда істеп көрсеткім келді. Көкке шығатын осы қазіргі жастар. Сондай жастардың талайы сіздердің дағы ұйымдарыңызда бар. Мен қазір студенттерге қаратып айтайын, Арна апайларыңыз, Берік ағаларыңыз, бұлардың еңбектері қазір таңдандырып оқытатын жас буын болып саналынады. Мен енді Берік ағайларымызға өзім сабақ бергенмін. Өзінің айтқаны, өзінің көз қарасынан таймайтын, мықты позиция ұстайтын, ол өзі дегенін орындамай қоймайтын ерекше мақсаткер докторантым сіздердің алдарыңызда сабақ беріп жүргеніне мақтанамын, қуанамын. Орақ тілді екі ғалым болған. Біреу өкінішке орай қайтыс болып кетті, Москва мемлекеттік университетінде. Сол кісілердің айтқан керемет тамаша бір сөзі бар. Занятие психологии сама по себе еще не гарантия гуманизма деген. Бір кейде бір айғайлайын десең, ренжейін десең, біреулер айтып жатыр, сен психолог емессің бе дейтін. Жоқ, это не гарантия гуманизма. Солай. Сондықтан жақсы болуға тырысып қажеті жоқ біреулерге. Қандай болу керек онда? Білімді болу керек. Білімді адам қашанда мыңды жығады. Білімді адам адамгершіліктің бұл қоғамда қажет екендігін түсінеді. Руханилықтың қажет екендігін түсінеді. Дегенмен қазір заман өзгерді дейміз. Сондықтан да кезіндегі бабамыз мен жастардан қорқамын деген. Мен жастардан қорқамын деді. Мектептегі түрлі оқыс оқиғалар, жастардың арасындағы әртүрлі мінез-құлық, девиантты мінез. Түрмедегі қазақ жастары, балалар үйіндегі қазақ балалары. Жылына 400-ден астам отбасындағы ерлердің қолынан қаза тапқан әйелдер. Қазақ әйелдер 400-ден астам жыл. Суицид бойынша алдыңғы орынға шығып кетуіміз. Осы сөзді растайтын сияқты. Бірақ Мағжан бабамыз айтқандай, мен жастарға сенемін. Себебі мен тыңдап отырған сіздер барсыздар. Психология әлемін таңдаған сіздер барсыздар. Осы оны білген. Сондықтан дағы адамның өмір жолында қилы жайттар болады. Қандай да болмасын, бізді алға жетелейтін сенім. Сондықтан психология ғылымының дамуы сіздердің қолдарыңызда. Мына орынды кеңейтіп алға шығу. Сізге енді осындай бір керемет дәріс өткізгенге алғыс. Бұл баяндаманы сіздің дәрісіңізді мен жалғастырып алып кетейін біраз болсын. Ардақ Елдәбековна, осы елімізде педагогика, психология және психология мамандығының студенттеріне грантты 2 есе көп бөлінуге үлесін қосқан бір жанашырлардың бірі. Таппай 3 жыл қатарынан хат жазып, 100 гранттың
жылына берілетін 100 гранттың орнына 500 грантқа дейін жеткізіп алды. Бүгінгі күнде мысалы осы сіздердің осы жерде отырып грант оқып жатқандарыңызға бір септігін туғызған ғалымның бірі Ардақ Исабеков. Одан кейін осы студенттердің субъектілігін, яғни студенттердің кәсіби дамуына өз ғана шебер екенін бірінші атап, соны дәлелдеп көрсеткен ғалымдардың бірі. Енді ол кісінің өзі айтып кетті, кімнің шәкірттері екен. Сондай бір керемет ұстаздар бәрімізде бүгінгі бір керемет ақпарат алып отырмыз. Сіздер кітапта жазылмаған, журналда болмаған бір ақпарат аласыздар. Сондай бір ғалымдарды тыңдағандан. Сондықтан сізге ерекше бір үлкен алғыс. Өміріңіз ұзақ болсын, өміріңіз баянды болсын. Осындай Қазақстанның егемендігіне жас ғалымдардың қосылуына, үлкен үлесіңізді қосуға Алла тағала сізге көптеген бір жүз жасаңыз. Рахмет, айтқандарыңыз келсін. Мен сіздерге сенемін. Сұрақтарыңыз болса? Сұрақтарыңыз жоқ. Сұрақ қойса. Есть вопросы? Вопрос. Я вот встану сразу. Жақсы, сұрақ болмаса онда. Ардақ Исабековна, енді мен де қосыламын. Бүгін міне сізбен біз енді алғашқы кездесіп, болса қаншама міне тарихқа үңіліп, біраз енді өзіміз тебіреніп, көп нәрселер еске түсіп жатыр. Соған рахмет. Шынымен де жаңа көптеген тұлғаларды айтып жатсыз, психология ғылымына үлескен, үлес қосқан ғалымдар, тұлғалар деп дұрыс айттыңыз, соның бәрі өте орынды. Ойлаймын, келешекте болашақ педагог психологтарға бұл үлкен сондай бастама болады, соны ой салатындай жаңа үлкен бір дәріс деп еске қалатындай, тарихта қалатындай деген сияқты. Бірақ мен айтайын дегенім, бұл енді осы кездесу, студенттерге де айтамын, сіздерге де айтайын дегенім, енді соңғы кездесу емес, осындай форматта, жаңағы көп қой түрлері, гостевой лекция деп айтады, ашық сабақ, ашық дәрістер деп айтамыз. Сол енді сіз біздің осы Әлкей Марғұлан атындағы Павлодар мемлекеттік теологиялық университетінде осы психология саласы ғылымы бойынша алғаш біздің тарихта қалатындай ғалым ретінде осындай форматта бізге міне бүгін дәріс оқып отырсыз. Сол енді тұсаукесер жасады деп айтайық, қазақша айтқанда. Осымен енді дәрістеріміз әлі де өзінің жалғасын табады деген сенім білдіреміз. Мына жерде енді қызығушылықтар әрине бар, қазір енді біріншіден студенттерден сұрақ қоя қоймайтын шығар, өйткені айтады ғой, барлығы түсінікті немесе барлығы қызықты болған кезде әлде енді кездесулер болады, сол кезде де сұрақтар туындап жатады деп ойлаймын. Басқа да ғалымдарды шақырамыз, алдында студенттерге сөйтіп айтқанбыз, біз шақырамыз, иә. Басқа да жаңа сіз атап кеткен ғалымдардың ішінде әлі де бізбен кездесулер болады. Өзіңізбен де ойлаймын жалғасу осылай әрқашанда жалғасып тұрады деп ойлаймыз. Рахмет. Көптен көп рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп, өте қызықты болды. Сондай ой салатындай, шынымен де өзімде міне жанымыздағы әріптестер де қазір айтып отырмыз, қандай керемет жаңағы сіз айтқан тұлғалар, Сатыбал Мукатаевич, Майра Фабермен біздің кураторымыз болған университетте, Қарағандыда. Сол кісілер мектебінен шыққанбыз біз тоже. Енді басқа да ғалымдарды қарап отырсақ, барлығы бізге ыстық, барлығы бізге жақын, психологияда жүргеннен кейін. Енді сіз өзіңізде осындай ақ жарқын, ақ жүзді, осындай мейіріңізбен, сондай эмоционалды түрде бізге міне жаңа көп жеткіздіңіз, қанша білім, қанша ілім, сондықтан алдыңызда бас иеміз. Рахмет. Осылай кездесуіміз тек жалғасады деп сенім білдіремін сізге. Рахмет сізге. Рахмет. Уақыттарыңызды бөліп, бір кішкене бірдеме бізге айтады-ау деп тыңдап отырған баршаңызға алғысым шексіз. Қыдырғанды жақсы көремін, онлайн формада шақырсаңыздар келе беремін. Енді түрде әрине Алла жазса, мен жылдай аман-есен аяқтасақ, оған дейін міне Әрине. идея болды, бірақ сіздермен енді мен Исабекте бәрінде кездесіп жүрдім ғой. Енді ойлаймын, биыл ендігі жыл Алла жазып бәрі жақсы болса, мүмкін сіздерді былай офлайн форматта биыл міне бүгін бізде Қарағандыдан келді, бір пен оқып жатыр, өзіміздің мына ТГУ-дан шақырттық, мана академиялық құрлық деген бар, тағы да басқа бағдарламалар бар. Сол төңірегінде сіздермен тығыз байланыс жасаймыз деп сенім білдіреміз.
Рахмет сізге. Сау болыңыздар, сұрақ болмаса шығып кете берейін онда. Иә? Рахмет сізге. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Ал енді құрметті біздің студенттер, магистранттар, бірақ енді сізге айтайын дегенім, бүгін міне айтып байланысты біз осы қысқаша бір дәріс болсын сіздерге көрсетейік, осы ғалымдарды өз көздерімен көргендей, не білгендей, осы психология ғылымының еңбектерін авторлар бұл кісілер, иә, это только бастамасы. Орысша айтқанда, уважаемые наши студенты, вот здесь учатся, которые уже заканчивают первокурсники, магистранты, наша цель была вот в рамках науки хотя бы показать, это вот действительно такие ученые, которые являются авторами многочисленных трудов по психологии, по педагогике. Это я хочу сказать, что это только вот первый шаг, начальный шаг, поэтому в дальнейшем у нас будет очень много таких сессий, мы будем приглашать еще других ученых, которые будут и на русском языке, и на английском языке. С вашей стороны, главное, чтобы вы принимали активное участие. Вот то, что сегодня сказали, вот, она действительно очень ценная информация была, потому что это действительно становление, она не все могла сказать, это вкратце. Среди этих ученых у нас, в нашем тоже есть в ВУЗе ученые. Вы знаете, у нас есть доктор психологических наук Николай Семенович Шадрин. Он тоже закончил МГУ имени Ломоносова. Он тоже вместе учился, только что показывали доктор психологических наук Жаков Александр Букатаевич, который является автором многочисленных тоже отечественных трудов. Да? Также много-много ученых и много-много таких докторов наук, которые действительно в свое время учились. Нелегкое время, вот сейчас говорили, да, кто не понимал, это в нелегкие времена, они все учились, тогда получали в Санкт-Петербурге, в Москве знания по психологии, а потом уже приезжали в Казахстан и открывали новые школы, новые, вот. Поэтому я хочу сказать, что вы действительно, что на этом наша лекция не заканчивается. Спасибо, что сегодня все, кто пришли. И мы думаем, что будем так продолжать такие встречи с вами. В следующий раз мы хотим вообще пригласить Майя Победную вообще специалист по современной психологии.